Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Маған бар ғой, бір банан бере қойыңызшы. Одан да клубника алғың келші. Дәмі базар жоқ қой. Ей, жоқ деймін, банан бере қойыңызшы. Бананды да қыласыз. Одан да осындай мандарин алғың келші. Тәп тәтті. А? Неше теңге ол? 1200 теңге. Бір штугі ма? Бір штугі, иә. Ей, жоқ, ей, кетіп бер. Маған банан берші, кәдімгі банан. Банан болса, онда шіріген банан аласыз ба? Шіріген банан. Маған кәдімгі нормальный таза банан берші. Онда не ғой, апельсин беріңізші маған. Апельсин ба? Мына қыласыз апельсинді? Пока что лимон болса. Лимон ащы ма осы? Аппашы лимон. Не, қай жақтан жасалған? Қытайдан. Так, қой, бол, е. Менімен нормально сөйлес. Түсіндің ба? Саған вообще не керек е менен? Сіздің ақшаңыз керек маған. Анау ағаш неше теңге? Ағашты аласыз ба? Сатылады. Ағаштың аты қандай? Брокколи. Егуге болады ма? Әй, құрсыншы, екпеймін ғой ағашты. Или жүн картошканы аласыз ба? Ну, бағасы где-то 2000 теңге. Ә, құртсыншы, бере салайыншы. Кетейінші мына жақтан тезірек. Мә, алыңыз онда.